Петропавлда қазан айының соңында инфекциялық аурухананың құрылысы аяқталады. Емдеу мекемесі COVID-19 вирусымен күреске арналған. Сондай-ақ облыс орталығында заманауи көпбейінді аурухана салынып жатыр. Жоспарға сәйкес медициналық мекеме 2,5 жылдан соң қолданысқа берілмекші. Бұдан бөлек 2021 жылдың желтоқсанында Солтүстік Қазақстан университетінің жаңа зертханалық корпусы студенттер игілігіне тапсырылады. Құрылыс жұмыстарының барысын облыс әкімі Құмар Ақсақалов қадағалауда ұстап отыр. Тақырыпты әріптесім Аманжол Нұртай. Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан университетінің жанындағы мына құрылыс алаңында жұмыс қызған. Бұл жерде жоғары оқу орнының жаңа зертханалық корпусы салынуда. На данный момент у нас работа находится на стадии. Қазіргі уақытта корпустың іргетасын қойып, негізгі жұмысқа көшу үшін тырысып жатырмыз. Құрылысты маусым айында бастадық. Ғимарат 11 қабаттан тұрмақ. 80% қазақстандық материалдан салынады. Нысанда 2021 жылдың желтоқсанында қолданысқа береміз. Облыс әкімі Құмар Ақсақалов құрылыс алаңында жұмыс барысын көрді. Ел қазынасынан нысанның құрылысына 7,1 миллиард теңге бөлінді. 11 қабатты ғимарат заманауи талаптарға сай салынып, ішінде 73 зертхана болады. Олар инженерия, цифрлық технологиялар, машина жасау, энергетика, радиотехника, агрономия, орман шаруашылығы және медицина салаларын қамтымақ. Бүткіл жұмыстар біздің мектеп бітірушілер еш жерге кетпей, басқа өңірлерге немесе басқа мемлекетке шықпай, осы жерде сапалы білім алу керек деген мақсатымызға сай осы жұмысты жүргізіп отырмыз. 244 орны бар жатақхананың құрылысы басталды биыл. Жылдың аяғына дейін бітіп қалады. 306 орны бар жатақхананың құрылысы жалғасуда. Және де осы оқу корпусының қасында тағы да бір жатақхананы саламыз деген бір жоспарымыз бар. Облыс әкімінің айтуынша, өңірде ауыл шаруашылығы мамандарын даярлайтын жоғары оқу орны қажет. Егер тың бастаманы үкіметте қолдаса, Петропавлда аграрлы университет салынады. Қаламыздағы Шығыс Ықшам ауданында 2 бірдей құрылыс алаңы бар. Оның бірі 200 орынға шақталған инфекциялық аурухана. Жоба жетекшісі облыс әкіміне атқарылған жұмыстар жайлы баян етті. На сегодня на 70-80%. Бұл учаскеде жұмыстардың 80% атқарылды. Инфрақұрылымды өткізудеміз. Ғимараттың 70% тұрғызылды. Ішкі әрлеу жұмыстарына көштік. Қазан айының соңында нысандағы жұмыстарды аяқтаймыз. Модульді инфекциялық аурухана компьютерлік томограф рентген аппаратымен жарақтандырылады. Бұған қоса 20 өкпені жасанды желдету қондырғысы орнатылады. Облыс әкімінің айтуынша, бүгінде әлемді шарпыған COVID-19 вирусының екінші толқыны келе жатыр. Өңірімізбен көрші Ресей облыстарында қауіпті дертті жұқтырғандар қатары артуда. Сондықтан біздің облыс дайын болуы шарт. В случае необходимости буквально за 24 часа развернуть все койки. Егер төтенше жағдай орын алса, 24 сағаттың ішінде коронавирусты жұқтырғандарды қабылдап, қажетті ем-дом жасауға даяр болуымыз қажет. Ол үшін кереуеттер санын 1,5 есеге арттырдық. Шілде айында облыста кереует қоры 2315-ті құраса, қазір 3400-ге жеткіземіз. Кадр жетіспеушілігі жоқ және дәрі-дәрмек жеткілікті. Өкпені жасанды желдету аппараттарының санын 3 есеге арттырдық. Енді осы аурухананы уақытылы қолданысқа беруіміз қажет. Облысқа 11 рентген диагностикалық аппарат пен 8 жылжымалы медициналық кешен сатып алынбақша. Сондай-ақ бүгінде науқастарды оттегімен қамтамасыз ету мақсатында 5 оттегі станциясының құрылысы жүргізілуде. Шығыс Ықшам ауданында көппейінді аурухана да салынып жатыр. 510 орынға шақталған заманауи емдеу орталығы жекеменшік әріптестік негізінде тұрғызылуда. Медициналық кешеннің жалпы аумағы 71 мың шаршы метрді құрайды. Жобаның құны 115 миллиард теңге. Мұнда обыр ауруын емдейтін ота жасауға арналған бөлімше, зертхана бөлмелері, перинаталды орталық пен емхана шоғырланбақ. Ғимарат бірнеше корпустан тұрып, кол орталығы арқылы басқарылады. Вот этот кол-центр, он занимается управлением всей больничной системой. Кол орталық барлық бөлімшелердің жұмысын қадағалайды. Дәрігерлердің өтініштерін қабылдап, егер дәрі не қажетті қондырғы жетпесе, оны арнайы операторға хабарлайды. Ол жылдан бұл мәселені шешуге атсалысады. Бұрын бас дәрігер барлық қызметтерді атқарса, қазір аурухана басшысы менеджер болады. Өз кабинетінде персоналдың жұмысын қадағалап, тапсырмалар беріп отырады. Жоспарға сәйкес аурухана маңында жер асты және жер үсті автотұрақтары болмақ.
центр санитарной авиации будет находиться здесь. Санитарлық ави орталығы ауруханада шоғырланады. Мұнда тік шақтардың ұшып қону алаңы қойылады. Бұған дейін Петропалдағы ави жайда болған. Сонда яқы автотұрақ 540 көлікке шақталмақ. Жаңа аурухананың маңы абаттандырылып, жақын маңдағы орманда саябақ салынады. Айта кету керек, жаңа нысан 2,5 жылдан соң қолданысқа беріліп, 350 маман тұрақты жұмыс орнымен қамтылады. Сонымен қатар, өңір дәрігерлері шетелде тәжірибеден өтуге мүмкіндік алмақ. Ол үшін қаржы қарастырылған, деді өңір басшысы. Аманжол Нұртазин, Самат Есенғалиев, жаңалықтар қызметі.